Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Айдар Дәуренұлы. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында коронавирусқа қарсы қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Арнайы госпиталь қанша адамға арналған? Қарағандылық еріктілер тарихи ескерткіштерді ретке келтіріп, балалар алаңдарын жөнге келтіреді. Бұдан бөлек жаңа әлеуметтік жобалар іске қосылады. Қаламызда мектеп оқушылары медиа сауаттылықты үйренуде. Шеберлік сабағында деректердің шынайылығын анықтап, ақпарат көздерімен жұмыс істеу жолдары түсіндірілді. Қытайдан шыққан коронавирус дерті қазір әлемге тарап жатыр. Шетел асқан жұқпалы ауруға қазақ елі де алаңдаулы. Бүгінгі таңда аймағымызда індеттен қорғану мақсатында арнайы облыстық штаб құрылған. Сонымен қатар 400 адамға арналған госпиталь ашылды. Бұл туралы арнайы өткізілген брифингте облыстың бас дәрігері айтып берді. Қытайдың Ухань қаласынан тараған дерт бүгінде жаһан жұртшылығын алаңдатып отыр. Әлем бойынша қауіпті індеттің бірнеше дерегі тіркелді. Қытайдан басқа 43 елде қауіпті індет расталған. Сондықтан қауіпсіздік шаралары елімізде де күшейтілді. Өңірімізде вирустық инфекцияның таралуына жол бермеу және оның алдын алу бойынша арнайы штаб құрылды. Яғни денсаулық сақтау басқармасы ерте бастан төтенше жағдайға әзірленіп жатыр. Аймақтың бас дәрігерінің айтуынша облыс бір уақытта 400 адамды қабылдайтын госпиталь жұмыс жасап тұр. Значит, создан областной штаб. 400 адамға арналған госпиталь кез келген уақытта адамдарды қабылдауға дайын. Сондай-ақ облысымызда вирустық инфекцияның таралуына жол бермеу және оның алдын алу бойынша арнайы штаб құрылды. Бұл жұмыстардың барлығы дерттің алдын алу мақсатында жасалып отыр. Басты мәселе дергезінде халықты қажетті медициналық бұйымдармен, бірінші кезекте маскалармен қамтамасыз ету. Бас дәрігердің айтуынша жақын арада облыста аталған заттардың өндірісі жолға қойылады. Сонымен қатар дәрі-дәрмек сатып алуға республикалық бюджеттен 39 миллион теңге бөлінген. Айта кету керек, бүгінде ел аумағына кірген барлық азамат міндетті тексеруден өтеді. И у населения поднимается вопрос. Облысымызда қажетті дәрі-дәрмектер жеткілікті. Алдағы уақытта медициналық ұйымдармен бірінші кезекте маскалармен қамтамасыз ету жұмыстары да жолға қойылады. Жалпы айтқанда, Қарағанды облысында қауіпті вирусқа қарсы жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Өз кезегінде ақ халаттылар тұрғындарға жалған ақпараттарға сенбеуге, бос үрейге бой алдырмауға кеңес береді. Коронавирус туралы нақты ақпарат министрліктің сайтында жарияланды. Ал ел арасында жалған ақпарат таратқандар өз кезегінде әкімшілік жауапқа тартылады. Айнұр Шалғынбай, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірде көктемгі тасқынның алдын алу мақсатында жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Қар еріген кезде тоғандар толып қалмас үшін бұрынғы жиналған су біртіндеп ағызыла бастады. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек жұмыс сапар кезінде Абай ауданындағы Шерубай Нұра су қоймасында болып қайтты. Шерубай Нұра су қоймасындағы мемлекеттік аудандық электр стансасы Топар кентін ауыз сумен қамтиды және жартастағы скважинаға су жіберіп сол жерді суарады. Мұндағы судың бәрі Шерубай Нұра су қоймасынан келеді. Облыс әкімі ондағы тоғанға да барды. Мекеме иесінің айтуынша ешқандай техникалық кедергі жоқ. Бүгінде жиналған суды біртіндеп ағызып жатыр. В этом году начали сбрасывать на две недели раньше. Биыл суды жылдағыдан екі апта бұрын жіберіп жатырмыз. Былтыр 7-ші наурыздан бастасақ, биыл 24-ші ақпаннан бастап суды ағыза бастадық. Енді ауырайына байланысты қыс жылы қар еріп жатыр, жауын шашында бар. Сондай-ақ Жеңіс Қасымбек Тассайымка ауылындағы су ағатын арнаны да көрді. Мұнда су қоймасынан ағып келіп, учаске аумағын су алып кетеді. Өткен жылы үш жерге су өткізгіш құбырлар қойылған. Жолдардың биіктігін көтеріп, айналасы шым топырақ пен бекініс жасалды. Алдағы уақытта Шерубай Нұра өзен тасып, айналаны су алмас үшін әлде жұмыстар жүргізілуі тиіс. Облыс әкімі сала мамандарымен кездескенде суды ағызудың кестесін жасау мәселелері талқыланды. Сонымен қатар су тасу қаупі бар орындарды ретке келтіруді тапсырды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық еріктілер тарихи ескерткіштерді ретке келтіріп, балалар алаңдарын жөнге келтіреді. Бұдан бөлек жаңа әлеуметтік жобалар іске қосылады. Сарыарқа жастары облыстық волонтерлік штабында аймақ басшысы Жеңіс Қасымбекпен болған кездесуде белсенділер еріктілер жылы қандай игі істер атқаратынын талқылады.
Облыстың барлық аудан мен қалаларында еріктілерді қолда орталықтар ашылуда. Бұл волонтерлік жоба 7 негізгі бағыт бойынша ұйымдастырылады. Асыл мұра жобасы аясында тарих және мәдениет ескерткіштерін қалпына келтіру жұмыстары көзделген. Тағы бір ауқымды жоба мейірім. Оның мақсаты балалар үйінің тәрбиеленушілеріне қоғамға бейімделуге, болашақ мамандығын таңдауға көмек көрсету. Сондай-ақ спорт саласына да ерекше назар аударылды. Облыстық стрит воркаут федерациясының мүшелері аталмыш спорт түрін олды жерлерде дамытуға ниетті. Бұдан бөлек жастарды саламатты өмір салтына тарту және насихаттау мақсатында аймақтық чемпионат ұйымдастыру көзделген. Федерацияның биылғы еріктілер жылына жоспарланған шаралары жетерлік. Олар тек қолдау керектігін айтады. Осы жазда әр ауылдарға барып, түрлі мастер-класстар өткіземіз деген жоспарымыз бар. Жалпы осыған қолдау білдірсеңіз, осы іс-шараларға. Осы орайда аймақ басшысы Қарағандыда спорт тарихы ерекше екенін тілге тиек етті. Арқа жерінен шыққан мықты спортшылар әлемге танылып жатыр. Сондай-ақ аталған сала бойынша алдағы жоспарлармен де бөлісе кетті. Биыл шаһарда 50 метрлік бассейнді салу жұмысы басталады. Сондай-ақ жабық футбол стадионының құрылысы да қарқын алмақ. Ал таяуда теннис орталығы ашылады. Жеңіс Қасымбек жастар бастамаларын қолдауға, көмек беруге дайын екенін атап өтті. На чемпионат бойынша қолдау көрсетеміз. Жалпы жастарды өзіміз қолдаймыз. Сіздер бізге кішкене көмек беріңіз, айтыңыз, не жетіспейді. Қай жерде қандай жұмыс керек, қай жерде қандай спорт нысаны керек. Одан біз дайынбыз. Бас қосу еркін форматта өтті. Барлық қатысушылар көкелерінде жүрген сұрақтарын, бастамаларын барынша жеткізді. Жиында әлеуметтік жобаларда назардан тыс қалмады. Биыл ардагерлер, жалғыз басты қариялар және көпбалалы отбасыларға арналған тегін такси пайда болады. Аймақ басшысы еріктілердің облыстық іс-шаралар жоспарын жүзеге асыру жөнінде тапсырма берді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мектеп оқушылары медиа сауаттылықты үйренуде, шеберлік сабағында деректердің шынайылығын анықтап, ақпарат көздерімен жұмыс істеу жолдары түсіндірілді. Сондай-ақ мамандар жоғары сынып оқушыларына осы және өзге де сауалдардың шешімін табу жолдарын көрсетті. Шынайы ақпаратты өтіріктен қалай ажыратуға болады? Қазіргі ақпарат көздерімен қалай жұмыс істеу керек? Ғаламтордағы сауаттылық жолдары қандай? Медиакит жобасының мамандары осының барлығын қарағандылық оқушыларға үйретуде. Осы мәселелерді анықтау мақсатында арнайы шеберлік сабағы ұйымдастырылып, түсінікті болу үшін ойын түрінде өткізілді. Ұйымдастырушылар мұндай жоба елімізде әлі болмағанын айтады. Қазіргі уақытта медиа мәдениет, медиа сауаттылық жөнінде оқушыларға арналған бағдарламалар қажет. Неге деген сұраққа жауап бере кетейін. Қазір газет, журнал, ғаламтор, компьютердің қарқыны дамыған кезі, бірақ жалған ақпараттар өте көп. Ал осы жағына келгенде балалар оның дұрыс бұрысын ажырата алмайды. Сондықтан да медиа сауаттылыққа арналған бағдарламалар керек. Аталған бағдарлама ойынында қатысушылар ақпараттық деректерді, фактілерді анықтау және қоғамдық пікірді басқару туралы көп нәрсе білді. Ойынның мақсаты әртүрлі деңгейдегі дайындыққа қатысушылардың басын біріктіру, әртүрлі мектептердің оқушыларынан құралған топтар құру. Сондай-ақ медиа сауаттылық деңгейін тексеру, студенттер мен бақ өкілдері арасында қарым-қатынас пен ынтымақтастық үшін жағдай жасау көзделген. Балалар өте ақылды, ойын барысында өте қиын сауал қойдым. Оны ересектердің өзі жауап бере алмайды. Ал балалар топтасып нақты жауапты берді. Сондықтан шығармашылық ойлауға дағдылану керек. Олар көп нәрсені біледі. Бірақ шығармашылық ойлауға келгенде сәл бәсеңдеу. Дұрыс бағдар беруді, дұрыс ақпаратты алуды үйрену керек. Медиа жаттықтырушылар 15-тен астам шеберлік сабақтарын өткізуі керек. Сабақта мектеп оқушылары ақпаратқа қол жеткізуді, талдауды, бағалауды, бейнелеуді, құруды және тіпті әртүрлі медианы шығаруды үйренеді. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік университетінде пневматикалық мылтық атудан турнир өтті. Жарысқа 7 жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Шара халықаралық әйелдер күні қарсаңында Қос батыр Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметованы еске алуға орай ұйымдастырылды.
Арайлы Мабиенова медициналық университеттің 3-ші курсында оқиды. Қатысушы мектептегі алғашқы әскери дайындық сабағына белсене қатысатынын және ату жаттығуларын жақсы көретін тілге тиек етті. Қазір өз оқу орындағы әскери кафедрада тәжірибеден өтуде. Арайлы облыстық жарыстарға алғаш рет қатысып отыр. Осы жарыста жеңіске жетеріне сенімді. Жалпы келген қарсылас командаларға сәттілік деймін. Әрине өзімізге жеңіс деймін, оларға сәттілік. Және де келе жатқан 8-ші Наурыз әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Турнирге шахардағы 7 жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Жарыс қатысушылары пневматикалық мылтық атумен тартыстан өзара бақтарын сынады. Турнирдің ерекшелігі женіс үшін тек ұлдар ғана емес, қыздар да күресті. Қатысушылардың қырағылығы мен шеберлігі жақсы деңгейде, дейді осы саланың мамандары. Бұл жарыс дәстүрлі жарыс, міне аймақты деңгейде екінші рет өткізіліп отыр. Бүгінгі таңда бұл жарысқа 7 жоғары оқу орынымен мен 12 факультеттің студенті қыздары қатысып бар. Бірде бір қатысушы марапатсыз қалмады. Барлығы дерлік арнайы диплом, сертификат әрі бағалы сыйлықтарға ие болды. Шахарымызда жасөспірімдер арасында 9-ғымалақтан қалалық чемпионат өтті. Жарысқа 19 білім ошағынан 130-дан астам оқушы қатысып, өз арасын қатысты. Бұл турнирдің мақсаты үздіктерді анықтап, республикалық сайысқа іріктеу болып табылады. 7-ші сынып оқушысы Ерболат Айболда ұлттық ойынның бұл түрін сүйіп ойнайтындарының қатарында 9-ғымалақпен 5 жылдан бері айналысатын көрінеді. Бұған дейін де түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленген. Компьютерлік ойындарға әуестенгенше осындай ұлттық ойындарды дәріптеген жөн, дейді жас спортшы. 9-ғымалақ ойнаған дұрыс деймін, өйткені компьютерден балалар көздерін ауыртады, жаман әсер алады. Қазақтың ұлттық ақыл ой ойыны ойыншының жылдам шешім қабылдауына есептеудің түрлі тәсілдерін меңгеруіне ықпал етеді. Сайысқа бүгін 7 мен 15 жас аралығындағы жас өспірімдер қатысуда. Жарыс классика номинациясы бойынша 7 турда Швейцар жүйесі бойынша өтіп жатыр. Ойынның шартына сәйкес әр ойыншыға 45 минут уақыт берілген. Ұйымдастырушылар жыл сайын 9-ғымалақ ойынына жастардың қызығушылығы бір шам артып, қатысушылар саны көбейіп келетін айтады. Биыл шахардағы 19 мектептен 136 оқушы қатысуға ниет білдірген. Чемпионатты қалалық білім бөлімі ұйымдастырды. Мақсаты балаларды 9-ғымалаққа үйрету, ойлау қабілетін дамыту, әр қарай шыңдау. 9-ғымалақ жақсы дамып келе жатыр. Азия чемпионы шықты, Қазақстан чемпионы бар. Сондықтан әр қарайда осылай орын тауып, әрі чемпиондар шыға береді деген ойдамыз. Барлық қатысушылар медаль және дипломдармен марапатталды, ал ең үздіктері Теміртауда өтетін облыстық жарысқа қатысады. Ондағы жеңімпаздар Орал қаласында маусым айында ұйымдастырылатын республикалық чемпионатқа жолдама алатын болады. Жырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырсақ, Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы ресейліктерді тізе бүктірді. ЦК Нева клубына қарсы өткен тартыста жерлестеріміз 2-3 есебімен жеңіске жетті. Кездесу қарқынды басталды. Қос ұжым бірден жойқын шабуылдармен алмасты. Алғашқы кезеңде жерлестеріміз есеп аша алмады. Керісінше шайбаны қақпаға өткізіп алды. Есеп 1-0. Қарағандылықтар бұл шайбаға жауапты екінші кезеңде қайтарды. 21-ші минутта Константин Соколов есепті теңестірді. Соғылған шайбаның ізін суытпаған Вадим Хлопотов таблодағы көрсеткішті еселеп, Сарыарқа ұжымын алға шығарды. Үзілістен кейін айдын иелері ойын дізгінін өз қолдарын алды. Нәтижесінде есепті теңестірді. Бірақ қарағандылық оғландар жеңістен үміт үзбей қарсы қақпаға шабуылды үдете түсті. Үшінші кезеңнің аяқтылар сәтінде арқа жігіттері дегендеріне жетті. Дмитрий Михайлов ресейліктердің қақпашысын үшінші рет қапы қалдырды. Осылайша қос ұжым арасындағы 5-ші кездесу 2-3 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Естеріңізге сала кетейік, екі команда арасындағы 6-ші кездесу 5-ші Наурыз күні Қарағанды қаласында өтеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Бірінші қарағанды қосулы болсын. Амандықта жүздескенше.